Бүгін карантиндегі оразаның үшінші күні. Коронавирус пандемиясы дүние жүзіндегі күллі мұсылманның рамазан айын абыроймен атқаруына кедергі бола алмайды. Әйтсе де қауіпті індет ораза тұтудың ережелеріне бірқатар өзгерістер енгізді. Тарауих намазы үйлерде оқылады. Әркім өз үйінде оқуына тиіс, мешіттерде себебі оқылмайды жамағатпен. Ол тарауих былай тұрсын, жұма намазының өзін оқи алмай жатырмыз, өкінішке орай. Әрине, бұл оның да бір негізгі себебі бар. Бұны бас мүфтиіміз де, діни басқармада қайта-қайта бұны ескертіп айтып жатырмыз. Адамның жаны бұл жерде өте маңызды болып тұр. Адамның өміріне қауіп төнгеннен кейін бұл карантин төтенде жағдай осы жарияланып отыр. Сондықтан да тағы да халқымызға, халқымызды сабырға шақырып, тағы да ескертеміз. Алланың ризалығы үшін түсінікпен қарасаңыздар. Әсіресе мына діндар қауым, намаз оқып жүрген қауым, жамағат бауырларымызға, шәкірттерімізге айтарымыз, сабыр сақтаңыздар. Бұл өткінші бір сынақ Аллах Тағаланың. Ораза ұстаған адамды ауызашарға шақыру қазақтың дәстүріне айналған рас. Бірақ эпидемия жағдайында адамдардың бір-бірінің үйіне баруына, ауызашарға жиналуына үзілді-кесілді тыйым салынады. Бұл ауызашар берме деген сөз емес. Ауызаштырудың бүгінгідей дамыған заманда түрлі зайырлы жолы бар. Сондықтан ауызашар беруші ораза тұтқан адамның сауабындай сауап алатынын ұмытпаңыз. Әдетте біз кісіні шақырып беретін болсақ, енді бұл жолы тек қана өзіміздің отбасымызда ғана, отбасы мүшелерімен ғана ауыз ашамыз. Ал енді кімде кім ауыз ашар дастарханын бергісі келсе, біз мына осы бас мүфтидің бастамасымен мына елдерге ауыз ашар қоржыны ретінде азық түлік жеткізіп беруді ұйымдастырамыз. Ауызашар бергісі келген кісілер осы Нұрғасырдың көрсетілген жаңағы мына қайырымдылық бағытында көрсетілген Каспи Голдқа өздерінің жаңағы не садақаларын, осы өздерінің осы ауызашары берем деген қаражатын аударса, біз соны мұқтаж отбасыларға мына оразаның кезінде азық түлікпен жеткізіп береміз. Бұл ауызашар бергеннің сауабын иншалла береді. Өйткені қазір үйге кісі шақырып, немесе ағайынды шақырып, көршіні шақырудың өзі бұл тағы да карантиндік режимге қайшы болады. Мәселе, біз қазір діни ғибадаттарымызды орындау арқылы осы індеттің таралуына жол бермеуіміз керек. Шариғат бізде ең бірінші адамның амандығын сақтауды мақсат етеді. Ораза ұлы құлшылықтың бірі. Әрбір есі түзу балиғат жасына толған дені сау мұсылманға парыз іс. Ислам дінінің бес негізінің бірі. Рамазан сауабы мол, қасиетті ай, мейірім айы, рақым айы, мүмкіндік айы. Осы айда ораза тұту арқылы тақуалықтың шыңына жетеміз, дейді Нұрлыбек Шәкизадаұлы. Облыстық Нұрғасыр мешітінің найып имамының сөзінше, оразада адамның жақсы қасиеттер оянады. Пайғамбарымыз хадисінде, кімдегім Рамазан айында ораза ұстайтын болса, оның бүкіл күнәсі кешіріледі деген. Алайда жолаушыға сырқаттанған немесе денсаулығы нашар адамдар ауруының асқынуынан қауіптенсе және сенімді дәрігер ұзақ уақыт бойы ашығудан денсаулығы күрт нашарлап кетуі мүмкін деген шешім қабылдаса, сондай-ақ жүкті немесе омырауда баласы бар әйелдерге ораза тұтуды кейінге қалдыруға шариғат рұқсат береді. Бұл орайда да басқа айда ұстаған оразаның Рамазан айында тұтқан оразадай болмайтын ескерген жөн. Сондықтан бұрынғыдай қиын қыстау заман емес, күш денсаулық жетіп тұрса, имамдар жолаушының да жүкті келіншектің де бала емізіп жүрген ананың да ауыз бекітуіне қарсылық қылмайды. Оразаны не нәрсе бұзмайды? Осы сұрақ бізге көп жиі қойылады. Осыдан бірнеше рет атап өтейік. Жалпы білуіміз керек. Мұхаммед пайғамбарымыздың хадисінде ораза іштен сыртқа шыққан нәрсе емес, сырттан адамның ішіне кірген нәрсе бұзады деген. Демек, қысқаша айтатын болсақ, оразаны ауыз қуысынан, тік шектен, егер мұрнан дәрі тамызып, ол дәрі өңештен ішке кіретін болса, мысалға, мінекей осы жағдайлар не болады? Ораза бұзылады. Әсіресе уақыт өтіп кетті, өтіп кетті, бірақ әлі ішіп жеп отыр да. Сондай жағдай не істеу керек? Сол күнгі ақыры мен аузымды ашып жібердім ғой, уақыт өтіп кетіпті деп әрі қарай ішіп жеуге болмайды. Ол күнә болады. Не істеу керек? Күні кешке дейін аузын ұстау керек, яғни тұту керек оразасын, бірақ сол күнгі қазасын кейін өтеу керек болады. Немесе кешке қарай әлі уақыт кірген жоқ, күн батқан жоқ әлі. Жаңа айттық, күн батқанға дейін ораза ұсталу керек. Күн бату бұл ақшам намазының уақытымен есептеледі. Оны да сол кестеден халқымыз көруіне болады. Ұстап жүргендер бұны жақсы біледі. Енді әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Сағат істемей қалады, кейде ұмытып кетеді, асығыс жасап қояды, немесе
күн мысалға бұлтты тұманды болуы мүмкін деген сияқты. Сонда жағдайда сіз аузыңызды ашып қойдыңыз. Кестеге де қараған жоқсыз, телефонда қараған жоқсыз. Қарасаңыз әлі уақыт кірмеген. Не болды оразаңыз? Бұзылып кетті. Сол күнгі оразаның кейін қазасын есеңіз керек болады, өте керек болады. Оразаның уақыты Құранда былай көрсетілген. Таңнан қара жіптен ақ жіп, қараңғылықтан сәуле ажыратылғанға дейін ішіңдер. Жеңдер сосын оразаны кешке дейін ұстаңдар. Кім Рамазан айында болса, ораза ұстасын. Рамазан айына жоспар құрудың артықтығы жоқ. Оған күнімді қалай өткіземін, Құранды қай уақытта оқимын деген сияқты айқын мақсаттарыңызды тізіп қойыңыз. Рамазан Құран айы. Бұлайда Құранды бастан аяқ кемінде бір мәрте оқып шыққан дұрыс. Ол үшін әр намаздан соң Құран оқып отыру керек. Әр намаздан соң 40 бір аят оқып, бір айда Құранды толық хатым етіп бітіруге болады. Рамазан айында Құран оқудан рахат алу үшін қасиетті кітапты ерте бастан оқуды қолға алған жөн. Кезекті Рамазан айы басталмас бұрын өткен жылғы оразада қаза болған күндерді өтеп болу керек. Жаңа Рамазанға қарсыз кіру міндет. Үнемі дұға жасау шарт. Рамазан айына рухани әрі физикалық тұрғыда дайын түрде аяқ басқан абзал. Сүрелер жаттап, оны Рамазанда қайталауға мол мүмкіндік бар. Садақа беру, құлшылық жасау, сөзді түзеу, көбірек тәубе жасау, артық астан тыйылу, кедей кепшікке көмектесу, артық ойдан арылу, нәпсіні тыю, туыстық қарым-қатынасты нығайту Рамазанның басты талаптары осылар. Не нәрсе бұзбайды? Бірден жаңа айтайық мысалға. Мұрынға егерде қазіргі осы сұрақ өте көп қойылып жатыр. Аллергиямен ауыратын, тыныс ауруларымен ауыратын кісілер, егер спрей сепкен жағдайда мұрнына, ол тек қана сол мұрын қуысында қалатын болса, ішке қарай кетпейтін болса, онда ол ораза бұзбайды. Тамақты, кез келген ас суды ұмытып, ұмытқан жағдайда ішіп жейтін болса, ұмытып кетсе мысалға, онда оның оразасы бұзбайды. Бірақ дереу есіне түскен сәттен бастап не істеу керек? Оразасын әрі қарай жалғастырып, ішіп жеуін тоқтату керек. Енді кімде-кім қателесіп, мысалы, оразасын ашып қойса. Мысалға, дәреде алып жатып, тамағынан су кіріп кетті мысалға. Онда не болады? Сол сәттен бастап әрі қарай оразасын жалғастырады, ішіп жемейді, бірақ кейін сол күннің қазасын өтейді. Тісті, тіс пастасын тазалауға бола ма дейді мысалға. Болады, бірақ оның пастаның дәмі арқылы түкірікпен неге араласып тамаққа кіретін болса, соның химикаттары бар, қоспалары мысалға, онда оның оразасы бұзылып кетеді. Сондықтан да бұл қауіпті жағдай болғандықтан да ораза кезінде мүмкіндігінше күндіз бұны қолданбаған дұрыс. Сәресі уақытына дейін және ауызықтан кейін қолданған абзал. Ал күндіз енді мисуак деген ағаш бар. Бұл пайғамбарымыздың заманынан бар болып келген сүннет амал. Сол мисуак деген ағашты қолдануға болады. Бұл исті де кетіреді, тазалайды тісті. Соны қолданса құба-құп жалпы. Оразада шомылуға болады, онда да ішке су кетіп қалмауын қадағалау керек. Қан алдыруға да болады, бірақ әлсіреп қалатындай жағдай болса, оған бармаған дұрыс. Оразаны тек Алланың разылығы үшін ұстау керек. Артық салмақтан арыламын, денсаулығымды жақсартамын деген мақсат қою қателік. Мұндай қателікке жол бермеңіз. Сән үшін, жұрттан қалмау үшін ауыз бекітудің де қажет жоқ. Бұндай Рамазан айында мүмкіндігінше жолаушы болсаңыз да, қатты шаршамасаңыз, көп машақат болмайтын болса, онда не істеңіз? Ораза ұстаңыз. Себебі бұл айдағы ұсталған оразаны басқа айларда ешқандай оразамен теңестіру мүмкін емес. Бұл айда берілетін сауапты басқа айда берілетін сауаппен теңестіру мүмкін емес. Бұл айда сондай Аллах тағаланың құдси хадисінде оразам дейді, менің пенделерім, құлдарым мен үшін ғана ұстап, мен үшін ғана өз-өзін тыяды дейді да ішіп жеуді. Демек оның сауабын тек қана өзім беремін дейді Алла тағала. Басқа ешқандай құлшылыққа, намазға, қажылыққа қатысты, зекетке қатысты бұндай Алла тағаланың құдси хадисі жоқ мысалға. Неге? Оразаның осында ерекшелігін бұл жерде байқауымызға болады да. Ғұлама ғалымдар айтады, бұл жерде мысалға намаз болсын, қажылық болсын, зекет болсын, бұл құлшылықтарда сырт келбетке көрінеді, білінеді дейді адам құлшылық қылып жатқаны. Тірі таласың, намаз оқисың мысалы, қажылыққа барасың, сапарға шығасың деген сияқты. Ал енді ораза олай емес дейді да. Мысалға оразаны ешкімге көрсетпей тығылып шайды ішіп алып, қарын тойдырып алып, мен оразам десең де, оны ешкім байқамай қалуы мүмкін да. Кім біледі бұл жерде бұны? Тек қана Аллах тағала біледі. Демек, дейді ғұлама ғалымдар, бұл жерде Алла тағаланың тек қана бұның сауабын мен ғана беремін деуінің бас себептерінің бірі осы болуы мүмкін деп тұжырымдағанда. Оразаны бірінші рет ұстаушыларға күні бойы асусыз жүру оңайға соқпасы анық. Кімде-кім біле тұра оразасын ашатын болса, ол адам кафарат жазасын өтеуі керек. 60 күн арасын үзбей ораза ұстайды. Шариғаттағы жазасы осы. Егер де адам науқас болатын болса, оған уақытша ұстамауға рұқсат еткен Рамазан айында. Кейін қазасын өтеуіне мүмкіндігі бар. Ал енді созылмалы ауыратын, аурумен ауыратын кісілерше, қарттар мысалы, қауқарсыз қарттар, олар Рамазан айында ораза ұстамай, оның орнына жаңа айттым, фидия дейді оған шариғатта, 60 кедейдің қарын тойдырып, соның орнын өтеуіне болады.
Егер оған мүмкіндік болмайтын болса, онда оған күнә жазылмайды. Ол тәубесін жасап, Алладан кешірім сұрайды. Себебі дініміз адамның көтере алмайтын жүкті жүктемейді біздің дініміз. Әйелге тән жағдайлар. Әйел босанса, босанғаннан келетін қан бар. Сол қан тоқтағанға дейін ораза ұстамайды. Кейін бірақ қазасын есту керек болады, өтеу керек болады. Хайыз келген әйелдер, бұны етек кір дейміз біз қазақшада, сол келген уақытта ораза ұстамайды, ұстауға болмайды. Мен қаласам да өзім ұстасам бола ма деген сұрақтарды келіп жатырмыз, болмайды ұстауға. Бұл дініміздің сол әйел заттарына көрсетілген жеңілдігі, әйелдер көрсетілген. Сондықтан да не істеу керек? Хайыз кезінде ол 5 күн болуы мүмкін, 10 күн болуы мүмкін оразасын ұстамайды, кейін оразадан кейін сол күнгі несінің қазаларын істеу керек болады, ұстау керек болады. Енді жаңа айттым, ауруға байланысты. Кез келген ауру фидия беріп, оразаның өтемақысын төлей алмайды. Яғни кейбір аурулар болуы мүмкін, мысалы бүгін ауырып жатыр, ертең жазылуы мүмкін. Немесе бүгін ауырып жатыр, бір аптадан кейін, бір айдан кейін жазылуы мүмкін, айығуы мүмкін мысалға. Әрине, ауырып жатқан кісілерге Алла шипасын берсін. Бұндай жағдайда ол кісі фидия, яғни 60 кедейдің немесе 30 күн бойы жаңағы азанда және кешке екі мезгіл 30 кедейдің қарын тойдыру арқылы құтыла алмайды. Ол не істеу керек болады? Денсаулығы айыққаннан кейін қазасын өтеу керек болады. Фидия садақа биыл 1700 теңге болып бекітілді. Белгілі себептермен ораза ұстай алмайтын мұсылман Рамазан айы бойы күніне 2 рет кедейдің қарнын тойғызуы керек. Жоқ жітікті 1 рет тамақтандыру үшін 850 теңге жұмсалады екен, ал күніне 2 рет қарнын тойғызуға 1700 теңге қажет. Пітір садақа жан басына 370 теңге деп есептелді. 127 000 теңгедей қоры бар әр мұсылманға пітір садақа беру уәжіп. Жағдайы барлар арасында мейізбен бергісі келетіндерге пітір садақа көлемі 4000 теңге, ал құрмамен бергісі келетіндер 9000 400 теңге төлейді. Енді мешіттер қазір адамдарды қабылдап, жаңа Құран оқып, бата беру рәсімдерін атқара алмағандықтан пітір садақа салудың үш түрлі тәсілін біз ұсынып отырмыз. Ол бірінші Каспий.кз мобильді қосымшасына кіріп, сол жерден пітір садақа деген жаңағы батырманы тауып, сол жерден Ақтөбе облысын таңдау арқылы пітір садақасын салуға болады. Немесе Халық банктен де осындай мобильді қосымшасынан ашылды. Ол жерде кішкене толығырақ, бұл жерде тек қана Нұрғасыр мешіті емес, Ақтөбенің бір қатар аудандары, қалалық мешіттерінде жаңағы мешіттерінің таңдай отырып, сол жерге өздерінің садақаларын аудара алады. Бұл онлайн садақа аудару түрі, және екіншісі мына үлкен Дина, Анвар секілді ірі сауда орталықтарына мешіттерінің арнайы жәшіктері қойылады. Сол азық түлік алуға барған адам сол жерден өздерінің жаңағы пітір садақаларын салуына болады. Үшіншісі, бұл мешіттерінің сыртына жәшіктер шығарылып қойылады. Сол жерге келіп, ішке кірмей, сырттан пітірін салып, бет сипап, өзі іштей батасын жасап кетуіне болады. Өйткені енді мешітке ішіне кіріп, мына Құран оқу, бата жасау, бұл процестің барлығы өкінішке орай адамдардың бір мезетте бір жерге жиналуына жол береді және індеттің таралуына жол ашуы мүмкін. Қиналған жанға қол ұшын созу мұсылманның парызы. Рамазан айы бойы қайырымдылық акциялары өтетін болады. Оны облыста мәслихат депутаттары бастап берді. Ел ішінде жаппай жүріп жатқан біз біргеміз акциясына атсалысып, карантин кезінде тарғып қалған отбасыларына азық-түлік өнімдерін жеткізіп берді. Халық қалаулылары оған 2 миллион теңге жұмсаған. Бұл енді елімізде болып жатқан, өтіп жатқан үлкен шара біз біргеміз деген. Соған да өзіміздің қосып жатқан үлесіміз деп санаймыз. Біздің қазақ халқы өздеріңізге мәлім, қандай да бір нәубеттерді басынан өткізді. Соның бәрін қайсарлық пен жігердің, сабырдың арқасында жеңе білді. Бұл қатерлі індетті де жуық арада жеңіп шығамыз деген сенімдеміз. Көмек алғандардың бірі Балкенже Жалғасбайқызы, мүгедек бүлдіршін бағып отырған ана. Екі баласы бар, кіші қызы Әдия Кеңшімбаева 7 жаста. Бүлдіршін туғанынан жарымжан. Отбасы бір бөлмелі пәтерді 20 жылға несиеге алған. Үйде отағасы ғана жұмыс жасайды. Үлкен ұлым сабақта, мен қызымды бағып көп жылдан бері жұмыс жасаған жоқпын, дейді анасы. Мына облыстық мәслихат депутаттары 99 балаға осындай Рамазан айының қарсаңында бір базарлық жасауды жөн көрген екен. Мынаның ішінде жаңағы балаларға арналған тәтті, сосын ораза келе жатқанын пайдаланып ескере отырып, азық түліктерді салып отыр. Енді мына Алланың 99 есімімен байланыстырып отырған себебіміз,
Алла Тағала осы мына сіздің бүлдіршініңізге деніне бір саулық берсін. Мына Рамазан айында сол Алла Тағаланың 99 есімі балаңызға бір шифа әкелсін деген бір тілекпен, мақсатпен келіп отырмыз. Алла деніңізге саулық берсін, отбасыңызға амандық берсін. Алла разы болсын сізге. Сізге де Алла разы болсын. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Әумин. Мамырдың 19-нан 20-сына қараған түні Қадір түні, ораза айт мерекесі биыл 24-ші мамырға келіп тұр. Айт Алла жазса, 24-ші мамыр айттың бірінші күні Құдай қаласа, және айт намазы сағат 7-де деп бекітілді. Ақтөбе осы облыс бойынша айт намазы сағат 7-ден істейтін болады, оқытылатын болады мешіттерде Алла жазса. Жаратқан Алла Тағалам осы тұтқалы тұрған, осы ұстап жатқан оразаларымызды қабыл қылсын. Мынау төбемізден төніп тұрған осы індеттен тезірек Алла Тағалам құтқарып біздерді, одан тезірек айығып, мына елімізде, халқымызда құтылып осыдан тезірек айығуды Алла Тағалам нәсіп етсін. Тұтқан оразаң бәрі Алла Тағалам өзі қабыл еткен болсын, ел аман болсын, жұртымыз тыныш болсын.